Түркістанда құрылыс қарқыны бәсеңдер емес. Қай көшемен жүрсеңіз де кран, техника жаңадан бой көтеріп жатқан көп қабатты үйлерге көзің түседі. Қала күн санап өзгеріп келеді. Түркістан облысы құрылыс басқармасының тапсырмасымен бүгінде қаланың көркін ашатын 8 көп қабатты тұрғын үйдің құрылысы жүруде. Казэлитстрой 2050 жауапкершілігі шектеулі серіктестігі салып жатқан баспана 810 пәтерден тұрады. Биылға 810 квартира қарастырылып жоспарланып жатыр. Қазір 8 нысан салынып жатыр. 4 подъездіктен 7 домымыз, 2 подъездіктен 1 домымыз бар. Былтырға істелінген осынау біткен домымыз бар. Ол жерде 216 квартира тапсырылып, уже конкурстық ойнатылып жатыр. Қазіргі таңда осы оңтүстік өңірінің тумалары 350 жұмысшы жұмыс орнымен қамтылып жатыр. 10 жылдан астам құрылыс саласында еңбек етіп келген аталмыш мердігер құрылыс жұмыстарының қарқынды әрі сапалы болуын қадағалауда. 350 жұмысшы жұмылдырылыпты. Құрылыс алаңында толықтай қауіпсіздік шаралары сақталған. Мердігер мекеме тарапынан алдағы уақытта әрлеу, сырлау және көгалдандыру жұмыстары да атқарылады. Өткен жылы басталған тұрғын үй құрылысын мердігер мекеме жыл соңына дейін аяқтауды жоспарлап отыр. Жұмыс аяқталған соң баспана кезекте тұрған тұрғындарға табысталатын болады. Жерде панельді дом болғаннан кейін конструкция құрастырмалы болып келеді. 4 подъездік домымыздың өзі 2,5-3 айдың көлемінде конструкциясы бітеді. Артынан уже бағана сеттеріміз, электричествомыз, газоблогымыз, перегородкаларымыз толығымен эксплуатацияға 7-8 айдың көлемінде тұрғын үй қолданысқа беріледі. Инфрақұрылымдардың бәрі осы 2 домның кезінде бәрі тартылып дайындалып қойған. Нысан аяқталынған жағдайда уже благоустройствомен келеді. Түркістан рухани астана, сондықтан мұндағы әрбір құрылыс тек сан үшін емес, сапа мен жауапкершілік үшін салынуы тиіс. Казэлитстрой 2050 серіктестігі бұған дейін де қалада бой көтерген біршама тұрғын үйлердің құрылысын жүргізген. Бүгінде құрылысы қарқын жүріп жатқан 8 тұрғын үйдің сапалы әрі әсем болуына сенім мол.